базар жоқ театрының белді әртісі Қайрат Әділгерейұлы деген азамат. Мен болам бүгінгі тойдың жақсы өтуі сізбен бізге байланысты деп білеміз. Сондықтан да бүгінгі тойға хош келдіңіздер дегіміз келеді. Вообще бір түсінгенім, өмір бақи әйеліңмен алысып 70-ке келгенде билікті беріп қойғаннан гөрі осы кезде беріп қойған дұрыс ау. Мен қазір 34-темін, билікті беріп қойдым әйеліме. Так классно стало вообще. Рахат, ни о чем не думаешь. Все она за тебя сама думает. Өзі айтады, әй, ауыстыршайшы аяғындағы нәскиді дейді, барасында ауыстырып келесің. Айтпай ма, ауыстырмай жүре бересің. До конца своей жизни, возможно быть. Мен бір түсінгенім, әйел адамдар, ер адамдарға қарағанда ұзағырақ өмір сүреді екен. Знаете почему? Өйткені ер адамдар глобально, масштабно думают. Путин мен Трамп не істеватыр. Сирия не болыватыр. Доллар көтеріле ма, көтерілмей ма. Министр ауысып кетті. Енді орнына қандай министр келеді деп ойланамыз да біздер. Әйеліңнен сұраш, министр ауысып кетті, представляешь сен әйелі? Да? А оның алдында ол кім еді дейді? Вообще хабары жоқ та. Әйел адамдар ер адамдарға қарағанда ұзағырақ өмір сүретін себебі, әйел адамдар тойға шыққанда, шаштарына лак жағады, үстеріне духи шашады, беттеріне неше түрлі крем жағады. Біздер еркектер қасында жүреміз, иіскейміз, бетінен сүйеміз, ақыр соңында уланып өледі екенбіз. Ең соңында, представляете, әйел адамдар ары қарай кете береді, представляете? Кейбір ағаларымыз тойға келіп, против радиации деп 100 грамм ішетінде содан. Вот, понимаете, специфика қайда жатыр. Вообще негізі әйел адам мен ер адам туралы айта берсең әңгіме көп вообще. Мен өзім енді сондай, менде сондай бір әйел бар, бір штук. Чисто бала тууға, ыдыс-аяқ жууға, там, тамақ пісіруге алып едім, ақыр соңында соның тұңғыш баласы болып қалдым. Менің әйелдерде мынадай бір сөз меня просто пугает. Я что-то хочу поменять в себе, дейді. Вот жена вчера утром рано встала, щурится прямо в зеркало, смотрит на себя и говорит: я что-то хочу себе поменять. Я говорю: зачем тебе менять? Сен шығатын күйеуіңе шығып алдың ғой, деймін да. Кому ты хочешь еще понравиться, деймін бұл? Не знаю, может, нож что ли поменять, или глазки натянуть, в общем, кетті қуып, да? Я иногда боюсь, что она хочет и меня поменять вообще. Я вот это сам боюсь. Почему? Потому что и квартира, и машина, на нее все оформлено. А вдруг она, я бы не понравился, и она в один прекрасный момент меня возьмет и поменяет. Это же ужас, да? Сондықтан да, бірақ дей тұрған менде, әйел адамдар вообще күшті. Сондықтан да неше түрлі әңгімелер көп. Жалпы қазақтарда той көп қазір. Өте той көп. У нас даже люди разделяются семьи на две, на три части. Сен аналардың тойына бар, а біз с мамой, папой коллегалардың тойына барамыз, а біреулер көршінің тойына барады да. До того той көп, у нас қазақтар жетпей атыр тойға барады. Представляете? 300-400 адамнан шақырып жатыр ғой, сондықтан да тойларыңыз құтты болсын. Всем вам предоставить микрофон. Окей? That's all right, Тоғжан. Келіңіз.